Расымен де барлық мақтау Аллах Тағалаға тән. Жалғыз оны ғана мақтаймыз. Өзінен ғана жәрдем тілейміз. Жан дүниелеріміздің жамандықтарынан, істеп қойған істеріміздің кесірлерінен оған сыйынамыз. Ол кімді тура жолға салса, оны адастырушы жоқ. Ол кімді адастырса, оны тура жолға салушы жоқ. Аллах Тағаладан басқа тәңір жоқтығына куәлік береміз. Және де Мұхаммед оның құлы әрі елшісі екендігіне куәлік береміз. Және де ардақты пайғамбарымызға Аллах Тағаланың салауатын, сәлемін, рахымын, берекелерін тілейміз. Және оның әулетіне, сахабаларына, және де солардың жолымен, ихсанмен ергендерге. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Құрметті жамағат. Аллах Тағала баршамызға пайдалы білім нәсіп етсін. Біз сіздермен пайғамбарымыздың өмір баяндамыз. Хижраның 7-ші жылында Мухаррам айы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Алла Тағаланың бұйрығымен Хайбар деген елді мекенге жорық жасайды. Бұл оқиғадан алдын баршаңызға белгілі Худайбия бітімі деген жүзеге асқан болатын. Сондай-ақ Ғоба оқиғасы, жаңағы Тоғайдағы оқиға пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның жаңағы ислам мемлекетіне тиесілі түйелерді алып қашқан қарақшылар оқиғасы болған. Ол жерде басты рөлді ойнаған Сәләма ибн әл-Акуақ деген сахаба еді. Радиаллаху анху. Осы уақыттың аралығында жалпы Алла Тағала сол Худайбияның өзін арнайы Құранда Әл-Фатих сүресін түсіріп «Инна фатахна ләка фатхан мобина» расымен де пайғамбар біз саған айқын бір жеңісті сыйладық деген болатын. Міне бұл өзінен кейін үлкен жеңістерді әкелгелі тұрған оқиға еді. Сондықтан да Алла Тағала оны анық, айқын бір жеңіс деп атады. Сол жеңістің жемістеріне қарайтын болсаңыз, енді бірде-бірде Меккедегі көрнекті адамдар исламға келе бастайды. Яғни Худайбия оқиғасы, сол жердегі пайғамбарымыздың ұстанымы саллаллаху алейхи ва саллям мүминдердің жаңағы серт беріп, хақ жолында деген адалдығы, осы нәрсенің бәрі ақылы бар адамдарды ойға салды. Сол ойланған адамдардың әуелгісі Әбән ибн Сағид деген кісі еді. Бұл Әбән ибн Сағид деген кісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Худайбияда Османды Меккеге жіберген кезде Құрайштарға барып сөйлесіп қайтуға Осман радиаллаху анхуды қабылдап қасында болып Құрайштармен кездестірген кісі осы Әбән ибн Сағид еді. Сол Әбән ибн Сағид Османның да сол жердегі имани қуатына назар аударып сол жерде Құрайштың дөкейлерін барып исламға шақыруы Османның мысалы осының барлығы ойландырды. Сөйтіп осы күндердің аралығында Әбән ибн Сағид өзі дәулетті саудагер кісі болатын. Алла Тағаланың біліміне ғана белгілі қасында қанша адам болғаны сол Әбән ибн Сағид Мединаға хижрат жасап пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға келіп исламды қабылдайды. Жорықтар осындай бір әскери әрекеттер болып атқан кезге сай келеді ол кісінің исламға келуі. Алла Тағала жүрегіне иман отын жаққаннан кейін біріншіден Аллаға елшісіне және дінге деген адалдығы байқалу керек, әрі оны көрсету ол кісінің де ниетінде бар радиаллаху анху. Сондай-ақ ол кісіні айналадағы бәдәуи арабтар исламға келгенін білмейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осы Хайбарға деген жорықты реттерден алдын ол кісіні
барлау жорғына жібереді. Мына Нежд деген жердегі бәдәуи араб тайпаларына қарай сол жақты барлауға, сол жақтың жағдайын бақылауға Әбән ибн Сағитта жорық басшысы етіп сол жаққа қарай жібереді. Қасына бірнеше адам қосып. Кейін Алла Тағаланың қалауымен бұл Хайбар деген жорық шындап келген кезде Алла Тағаланың өзінің уәде еткен нәрсесі. Худайбияға қарай пайғамбарымыз 1400 сахабасымен жорыққа шыққан кезде Мединадағы мұнафықтар, сондай ақ Мединаның айналасындағы бәдәуи тайпалардағы біз мұсылман болдық деген мұнафықтар, соларды сол жорыққа қарай шақырған кезде бізбен бірге шықсаңдар қалай болар еді деп шақырған кезде олар шықпай қалған. Әскерден қалып қойған болатын. Олар қалып қойды. Әдемілеп тұрып мұсылмандарды шығарып салды. Ассаламу алейкумын айтып, тағы да басқа тілектерін айтып дегендей. Алайда бұл сырт, бірақ іште не болады? Сондықтан Алла Тағала олардың сол ішкі дүниедегі нәрсесін ашуды қалады да аяттарда баяндады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сахабалармен бірге Худайбиядан аман-есен қайтып келген кезде олар бұл нәрсені күтпеген болатын. Олар басқа нәрсені күткен болатын. Енді Аллах елшісінің алдында, мүминдердің алдында сылтау атудан басқа амал қалмады. Сондықтан олар не деді? Ауз биллахи минаш шайтан раджим, саякулу лака аль-мухаллафуна мин аль-агроби. Әлгі бәдәуи арабтар, сенмен бірге Худайбия жорығына шығудан қалып қойғандар, саған былай деп айтады. Шағалатна, амуалуна ва ахлуна фастағфирлана. Әй пайғамбар, біздің сол кезде сенімен бірге жорыққа шыға алмаған себебіміз, өйткені біздің отбасымыздағы шаруаларымыз, мал мүліктегі шаруаларымыз бізді алаңдатып, тек сол нәрселер ғана бізді тоқтатқан еді. Сен біз үшін Алладан кешірім сұра дейді. Алла Тағала осы жерде бірден баяндайды. Яқулуна би әлсинатихим ма лайса фи қулубихим. Олар саған тілдерімен жүрегінде жоқ нәрсені айтып отыр дейді. Ойлаңыздар, адамдар осындай әдемі кино жасап тұр. Шын айтып тұр деп ойлауы мүмкін адам. Алайда Алла Тағала айтады, олар өтірік айтып отыр дейді бәрі. Оларға айтты. قل فما يملك لكم من الله شيئا ان اراد بكم ضرا او اراد بكم نفعا егер Алла Тағала сендерге бір зиянды қаласа ол зиянды сендерден кетіруге кімнің билігі жетеді дейді жерде айтыңдаршы дейді егер де Алла Тағала сендерге бір пайданы қаласа ол пайданы сендерге болдырмауға кімнің билігі жетеді дейді Балкана кана Аллаху бима таамалуна хабира. Расын айтқан кезде Алла Тағала сендердің не істеп жүргендеріңнен хабардар дейді. Енді ақиқатты ашады. Бәл зонантум. Сендер бізбен бірге Худайбияға шықпай қалған кездеріңде сендердің ойларың тек қана мынандай болған дейді. Қараңыз, Алла Тағала аятта баяндап отыр. بل ظننتم أن لا ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا يلشد عليه الصلاة والسلام جاند مؤمندر دي وزدردن اتباسلارنا يشخشان قايتب كلمسي يكين شركن ديگن ويمن شغرب صغان دي دندر دي وزين ذلك في قلوبكم осы ой жүректеріңге сондай бір әсем отырып алды. Әсем отырып алды дегенде, яғни нақты солай болады деп ойладыңдар сендер. وَزَنَنْتُمْ زَنَّ السَّوْءِ وَكُنْتُمْ قَوْمًا بُورًا осындай бір жаман ойларды ойладыңдар. Иман келтірдік деген сөздеріңнен кейін, осындай бір жаман ойды ойладыңдар да,
сендер Алланың алдында құрыған бір халыққа айналдыңдар дейді. Қараңыздар. Мына адамның ішінде ақиқат өмірмесе, өмір сүрмесе. Адамның ішінде ақиқат өмір сүрмесе. Аллаға елшісіне деген адалдық өмір сүрмесе. Алла Тағала бұндай жүректі, бұндай өмірді, бұндай адамды құрыған деп атайды екен. Адамның өмірі, мақсаты Алла Тағала ол баста жаратқан ақиқат үшін арналмаса, ол адам өлі. Оның күллі ісі құрыған деген мағынада айтып отыр. Өйткені өмірдің маңыздылығы, құрметті жамағат, сіздің өміріңіздің маңыздылығы қайда десеңіз, сіздің өміріңіз Алланың алдында маңыздылықта болу керек. Сол кезде ғана сіздің өміріңіз маңызды болады. Алладан басқалардың арасында маңызды болуы ол түк әкелмейді қияметте. Ең бірінші сіздің өміріңіз Раббыңыздың назарында маңыздылықта болу керек. Әйтпесе міне Алла Тағала оларға не деп жатыр? Олардың да саны бар, олардың да өмірі болады, олардың да ұрпақтары бар, саудалары бар, қаншама жұмыстары бар жердің бетінде істеп отқан. Бірақ Алла Тағала не деді? Ва кунтум қауман буро. Міне, құрған бір халыққа, құрған бір адамдарға айналдыңдар дейді. Осы ойларынан кейін. Сонда оларға ескерту айтылды. Омәлләм юкмин биллахи ва расулихи фа инна а'тадна лил кафирина сагира. Кімде кім Аллаға және елшісіне дұрыс иман келтірмейтін болса, сөз жоқ онда біз кәпірлерге жалындаған сағир отын дайындап қойдық дейді Алла Тағала. Не Алла Тағаланы ескерту. Қашан Алла Тағалаға қарай жақындайсың, Алла Тағаланың көзде деген нәрсесін көздейсің, Алланың әмірімен жүресің, сол кезде ғана Алла Тағала сені жаңағы оттан, ескерткен оттан аман алып қалды. Оған дейін ол оттан аман алушы жоқ. Бірақ өмір сүріле береді. 90-ға келгенше, 100-ге келгенше жаңағылар өмір сүргендей. Не бұл нәрселер, аяттар не үшін айтылды дегенде, енді жаңағы Худайбиядан келгендер, олар пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям жаңағы бітімді жасаған кезде көптеген нәрселерге келісті пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям. Бұл келісімнің бәрі Алланың білімімен болып атқан нәрселер. Фаалим хам алам таламу деп Фатих сүресінде айтқандай, Алла білді сендердің білмейтін нәрселеріңді. Сөйтіп солай жоспарлады. Не сол мүминдер пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва салламның сондай шешімдерін бірден түсіне алмаса да, алайда оларда негіз бар еді. Ва алзамакум калимата тақва дейді Алла Тағала. Алладан басқа тәңір жоқ. Мұхаммед оның елшісі деген тақвалық сөзін. Және де естідік те бойысындық. Бұл елші ғой деген сөзді сол сөзге байлап ұстады дейді сендерді. Не осындай бір көңілмен келе жатқан кездерінде Алла Тағала оларға әдемі бір уәдесін түсірген болады. Яғни біз кіргелі тұрған Хайбар жорығы ол Алла Тағаланың уәде еткен нәрсесі. Міне қарасаңыздар, Алла Тағала қалай риза болған сол сахабаларынан. Лақады радияллаху анил мүминина из юбайауна тахта шаджара. Разыр. Әлгі Худайбияда естеріңізде Осман өлтірілді деген кезде радияллаху анху күллі сахабалар пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва салламның қасына ағаштың астына жиналып серт берген оқиғасы. Сол кезде біреулері бойысынуға, жихадқа, ықыласқа, өлімге әртүрлі мақсатта түгелі серт тапсырып атқан еді. Солардың ішінде жаңағы үш рет серт алынған Сәләма ибн әл-Ақваға еді естеріңізде. Сонда Алла Тағала аятында қараңыз не деп айтады. Сөзсіз Алла Тағала риза болды мүминдерден олар саған ағаштың астында серт берген кездерінде дейді. Жаңа біз айттық қой, сіздің өмірде Аллаға ұнайтын сәттеріңіз, Аллаға ұнайтын сәттеріміз көп болу керек. Сахабалардың сол сәтте қандай көрінгені міне қараңыздар. Сөз жоқ Алла риза болды дейді.
Сол кезде олар саған ағаштың астында серт берген кездерінде дейді. Міне, Алланың алдында маңызды өмір деп осыны айтады. Өмір маңызды. Фа'алима ма фи кулубихим. Алла Тағала біледі олардың жүректеріндегі нәрсені. Жаңағы шешімдерді бірден түсінбей жатқандарын да біледі. Фа'анзала ас-сакината алейхим. Сондықтан олардың жүрегіне тыныштық түсірді. Бұл іс Алланікі, шешім Алланікі. Алла біледі, сендер білмейсіңдер деген нәрсені. Содан мына жақ керемет дәрежеде Алла Тағаласының әміріне, бұйрығына, шешіміне риза, қанағаттанған. Сосын қараңыздар, ва асабакум фатхан қариба. Сондай-ақ оларға бір сауап жазып қойды. Олар Худайбияда келе жатыр, әлі білмейді, және оларға бір сауап жазып қойды, жақында болатын бір жеңісті. Бұл ислам Алланың діні болғандықтан, бұның жоспарын қияметке дейін Алла түзеді. Қай заманда болмасын. Мұсылман сол Алланың түзген жоспарына сенімді болу керек. Сенім арталу керек. وَمَغَانِمَ كَسِيرَتَيْ يَخُزُونَهَا. Сондай-ақ көптеген олжаларды әзірлеп қойды Алла Тағала алдыңғы күндерде. Мұсылмандардың бұған қолы жетеді. Өйткені Алла Тағала жеңілмейтін күштің иесі. Өйткені Алла Тағала не істесе де даналықтың иесі дейді. Сосын мына аятқа қараңыз. وَعَدَكُمُ اللَّهُ. Алла Тағала сендерге уәде етті, ей мұминдер. Бұл жерде пайғамбарымыз бен пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям және қасындағы жаңағы 1400 сахабаға уәде етілген екен. Алла Тағала сендерге уәде етті, мағонима касиратан тахузунаха. Көп олжаларды сендер оған қол жеткізесіңдер. فَعَجَّلَ لَكُمْ هَذِهِ. Ал мынаны Хайбарды тездетіп беруді қалады. Тездетіп беруді қалады. Міне уәде қайдан кеткен. Мына кейде бұқаралық ақпараттарда адам ойлауы мүмкін, ана бұрынғы тарихтағы басқа бір қолбасшылар секілді бір қолбасшының ойына келіп, солай бір елге қарай шабуыл жасаған шығар деп. Жоқ. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның күллі ісі ол Алланың ісі. Міне, бұл нәрседен ешкім сізді осылай түсінуден ешкім сізді алыстатып жүрмесін. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям тек қана Алланың әмірін істеген. Кешегі Хидр алейхиссалам Алланың әмірін істегені секілді, Мұса алейхиссалам оны түсіне алмағаны секілді, о баста көп адамдар түсіне алмайды Алланы танымағандықтан. Исламның дұшпандарына да көп көмек жасап отқан нәрсе, өйткені Алланы танымау деген нәрсе өмірде болғаннан кейін адам өмірде не болып отқанын да танымайды екен. Алла Тағаламен байланыстырылмағаннан кейін әрбір істі. Міне, Алла Тағала сендерге уәде етті, ей мүминдер, көптеген олжаларды қолдарыңа түсіресіңдер. Сондай-ақ мынаны сендерге тездетіп беруді қалады, яғни жақын арада болады. وَكَفَّ أَيْدِيَ النَّاسِ عَنْكُمْ. Сондай-ақ әлгі құрайыштар да сендерді соғыспақшы болған кезде Худайбияда, Алла Тағала олардың қолдарын сенен тыйды, сендерден тыйып тастады. Неге? Соғыс болуын қаламады Алла Тағала. Неге? وَلِتَكُونَ آيَةً لِلْمُؤْمِنِينَ. Алла Тағала мүминдерге бір мұғжизасын көрсеткісі келді. Қандай мұғжиза? Міне бүгін Әбан ибн Сағид келе жатыр хиджрат жасап. Ертең Холид келеді. Холид ибн Валид көрнектілері. Амр ибн Ас келеді. Мұғжиза ма, мұғжиза емес пе? Неге Алла Тағала соғысты қаламады жерде? Сондықтан мұсылман бұны түсіне алмауы мүмкін. Алла Тағала пайғамбарымызға соны түсіндірді де, пайғамбарымыз сол жерде қол қойды. Кейін бұны мұсылмандар да әдемі түрде түсінді. Міне,
Vayakti yakum sıratı müstakime. Müslümanlarga bir mucize belgi bolu uşun, jene de sendirdi tora jol men jürgizu uşun. Негизинде адам ойлойт. Бул сахабалар туура жолда кой. Не үчүн бул жерде кайтаран айтылып тур туура жол мен жүргүзүү үчүн деп. Иткени мусулман Алладан башка таңгыр жок, Мухаммед анын элчиси, сондай ак иман негиздери деген туура жолго түшкөн мен. Анын эле канчама кыры туура жолдо эмес. Анын жанага пайгамбарыбыздын жасаган келишкен нерселердин түшүнө алмай жатканыбыздын көзү туура жол эмес. Туура жол. Ашан Алла Таала сизге бир бакшаңыз, Аллада жемиш бергели турган жемиш берсе, сосын сиз кубанасыз. Семиз жемиш берпей калса ше. Сиз сол кезде Аллага риза болсоңуз, сиз туура жолдасыз. Но неге булай болып кетти дегенде сиз туура жолдасыз ба? Сол маселеде. Сол маселеде туура жол жумуш деп турган жок сиздин боюңузда. Мине. Сондуктан бул сахабаларды атагыла туура жол менен усулай жүргүздү. Булар солай туратын болду бул туура жолда. Булардын коятын сурагына дейин туура жолда болгон. Ал биздин коятын сурактарыбыз туура жолда мы? Biz köylümüzge kelgen bir nekene yerigip bizim suraklarımız tura joldemiz. Mine, olardın surağına deyin tura jolda bolgan. Jane olarga berilgen cevap da tura jol. Mine, Müslüman osu nerselerde tüsünü kerek. Mine, Allah Tağala Hudaybiyadagı okuyganı osulay bolgun kaladı. Tura jol degen sol. Sen sonu tüsünbey koymap kereksin. Senin oyundağı nerse, sol meselede tura jol emes. Mine, osunday jağdaymen Allah Tağala olarga Haybarды wäde etti. Sonday ak so jerde Allah Tağala tağı da kengişligin aytıp, "Ва ухра лам тақдиру алейха." Budan başka jeңистер de bar aldıda deydi. Sendердин olağan şamaların jetpeyt deydi kazır. Bırak oğan da dayındaydı sendердi. Сендер тек естідік деп бойысындық деп жүре берсеңдер болды. Міне. Қада ахат Аллаху биха. Алла оларды жоспарға қойып қойған. Міне бұл нәрсені не үшін айтып отырмыз біз? Алла Тағала енді осы мүминдерге уәде бергеннен кейін, кешегі Худайбиядан аман-есен келгеннен кейін, бағанағы Пайгамбарыбыздын бирге жорукка чыкпай калгандар бул такырыпка катты кызыгады. Хайбарга барып, осыган дейин пайгамбарыбыз Асыран Бану Натырды кууп чыккан, Бану Кайнукокту кууп чыккан, Бану Курайзанын жазалаган. Олай болса Хайбарда да юудейлер менен байланыштуу нерсе бул да оңой боло салады. Алла уәде етип турган кезде биз олжа үшін ересе алмаймыз ба? Олжа үшін ілесе алмаймыз ба? Бірақ Алла Тағала ниеттерді біледі ғой. Міне сондықтан бұлар пайғамбарымыз Хайбарға әскер жорығын дайындап жатқан кезінде бағанағы жорыққа шықпай қалғандар келіп пайғамбарымызға мынандай бір өтініш жасайды. سيقول المخلفون اذا انطلقتم الى مغانم تاخذونها сендер хайбарга карай жорукка аттанып жаткан кездеринде әлгі Худайбияда сендермен бірге шықпай қалып қойғандар міне келіп былай деп айтып жатыр заруна наттабиъкум бізге де мүмкіндік берсеңдер біз сендерге ерсек Алайда Алла Тағала бұл хайбарды кімдерге ғана уәде етті? Серт бергендерге. Жанағы 1400 сахаба. Ол соларға уәде етілген нәрсе. Өйткені Алла риза болдым деп отыр.
ahiretti dünyeden joğarı koygandar, riza boldum dep otur olarga. Sonduktan olarga birdim dep otur. Baskalarda kırgızgen jok bu jerde. Olar keldi de, biz de yersek kalay bolar edi. Yuriduna en yubaddilu kalam Allah. Allah talaydı. Allah'ın aytkan hükümün özgertuudu kalaydı koymun Allah deydi. Osular ayt deken de Allah'ın hükümü özgeremeyendi. Özgermeydi. Sen olarga ayt ey peygamber. Kul len tettebiğuna. Kazalikum kul Allah'u min qablu. Sendir bizge eşkışan ermeysindir. Hayburga. Bul Allah Ta'ala'nın aldınala aytkan hükümü. Sendirdin şıvlarında kalıp duran çoğun. Sonda olar Fasayakuluna bel taqsudunana. Sendir tek bizde kızgana asındar. Özlerin ayta asındar. Dünyanın alıs bu gürek. Özlerin bizden kızgana batsındar dünyanı degen sözler. Жүректерді қозғау. Бірақ бұл сахабалар анау мынау иттің үргеніне қозғала бермеуді үйренген адамдар. Мұсылманға осы мінез керек. Олар әдейі сол ана біреуінікін қазір сөзін қисайтып, біреуінен бір эмоция шықсын деп осындай сөздерді айтады. Алла Тағала айтады: "Бәлкану ля яфқахуна илля қалила". Бұл адамдар осыған дейінгі өздеріне айтылған күллі насихаттардан түк ұғынбаған дейді бұлар. Азғантай ғана болмаса, бұлар ұғынбайды дейді. Сосын пайғамбарымыз сасам оларға бірден темірді ыстық кезінде бас деген нәрсені келтіріп, Алла Тағала аят түсіреді. Хуллил мухаллафина. Әлгі бәдәуилерден болған, сенімен бірге Худайбияға шықпай қалғандарға сол сәтте бірден айтшы соларға. Сатудғауна илә қаумин ули бәсин шадид. Жақында Хайбардан кейін Алла Тағала бізге тағы да бір жорықта жоспарлап отыр. Хунайн деген мысал. Ол жорыққа біз баратын кезде ол елді мекеннің адамдары олар мықты соққының иелері дейді. Фатуқатилунахум ау юслимун. Екі нәрсенің бірі болады. Не? Соқсасыңдар бізбен бірге олармен. Бірақ олардың соққысы қатты дейді. Не соғыс болмай, беріле салып мұсылман болып кетеді дейді бәрі. Біз бұны білмейміз дейді Алла Тағала қалай істейтінін. Бірақ осы екеуінің біреуі болады. Міне сол кезде біз міндетті түрде сендерді шақырамыз. Қарас. Фаин тутиу يؤتكم الله اجرا حسنا. Егер сол кезде бойысынған болсаңдар, онда Алла Тағала сендерге әдемі сыйлық береді. Өте жақсы сауап береді. Ва ин тәтәвәлләу кама тәвәлләйтум мин қабл. Егер де Худайбияның кезінде бармай қалғандарың, шықпай қалғандарың секілді, сол күні де шықпай қалатын болсаңдар, юғаззибукум азабан алима. Онда Алла Тағала сендерді жандарыңды қинайтын азаппен азаптайды дейді. Тәрбие қалай жүреді? Құран қалай жұмыс жасайды? Мүминнің жүрегімен қалай сөйлеседі? Мұнафықтың жүрегімен қалай сөйлеседі? Кітап иелерінің жүрегімен қалай сөйлеседі? Дұшпандардың жүрегімен қалай сөйлеседі? Жеңілмейтін күштің иесі болған Алладан түскен Құран. Міне, мұсылман қандай қайратты, қандай еңсесі биік болып ұстану керек бұл дінінде. Өйткені шындап келген кезде инна дина индаллахи ислам, Алланың қасында шынайы дін ол тек қана осы ислам діні. Міне осылайша олар жайына қалады. Салама ибн әл-Ақвақтың айтуынша, біз сол әлгі түйелерді құтқарған оқиғадан кейін көп болса бір үш тәулік Мединада кідірген шығармыз. Үш тәуліктен кейін біз Хайбарға қарай жорыққа шықтық. Жорыққа пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бірге Алла Тағала олжаларды жеңісті кімге уәде етсе, сол баяғы 1400 сахаба
ağaçtın aslında serp bergen, tek solar gana şuğu gerek boğan. Allah tek oslardı gana kalagan boldı. Tipti bu kalabının sonçalıktı, mukiyat orındalığı sonçalık. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birge Hudeybiye'ye kay cübayı çıkıp edi. Ummu Salame. Bu yolda tek Ummu Salame çıkarttı. Körbe kançalıktı. Oselayşa Hayber'a karay biz tündeletip yola çıktık deydi. Salame ibn al-Akva. Tünde kele jatkan kezimizde jalpa endi ol kezdegi kez kelgen ultka tän özünün bir jaña gruptarı sekildi. Olarga da özlerinin tän jolga çıkkan kezde bir jañağı öleñ sözlerin aytatın kezleri boladı. Alayda paygambarımız arkılı tora jolga kelgenden keyin kabilet sol besinde kaladı. Akındık kabiletke Allah Tağala İslam tispitti. Tek kana mazmun men maksat özgeret boldu. Endi senin tilinde, kabiletinde Allah'a jumuş jasaydı. Nemese janağınday jaugerşilik zaman bolup atkan kezde ol dinge anık berilip jumuş jasaydı. Osılay tündeletip jolga çıkkan kezde adamlar menin ağatayım aytdı deydi. Menin ağatayım Amir ibn al-Akva dep aytıp jatır salamı. Ey Amir, әлгі қасыңдағы нәрселерден бір айтпадың ба бізге? Деп. Сөйтіп Амир, менің ағатайым ақын еді дейді. Ол сөз сол жерде олардың бір жаңағы мына өлең жолдарын құраған кезде де ана түйенің қадамының өлшемімен бірге құрау өнері болған. Түйенің жаңағы басып келетқан түйенің қадамымен бірге жүріп отыратындай. Осындай нәрсеге дейін өздері түйе айдаушылары, мал айдаушылары осы нәрсеге дейін жаңағы қабілеттерін істеткен. Сөйтіп Амир айналадағы қасындағы жауынгерлерді жігерлендіріп, әлгі түйелерді шабыттандырып, осындай бір жақсы өлең сөздерін айтады. Аллахума лаула анта махтадайна. Ей Аллах Тағалам, сен болмағанда biz tura jolmen jürmes edik. Qaraңыз. Bağan aytdı qoy. Öleng sözleri endi maqsat, mağna Allah riza bolatın jolda boladı. Yağni aqınning sözü tura jolda bo'lu kerek. Ya Allah, sen bo'lmaganda biz tura jolmen jürmes edik. Wala tasaddaqna wala sallayna. Biz sadaqa da berip namazda oqumas edik. وَإِنَّ عَنْ فُضْلِكَ مَا اسْتَغْنَيْنَا قَاي وَقْتَ بُلْسُن Biz eşkaşan senin kengişliğinden muhtaçsız bolğan emes biz. Biz her daim sağan muhtaç biz. Nasıl kalay uluqtap dərip deyip aydı batır. فَاخْفِر Keşirşi bizde. فِدَاءً لَكَ مَتَّقَيْنَا Yürekimizde taqvalıq soqqan günge deyin. Bizdin canımız sağan kurban. Senin yolunda pida. وَسَبِّتِ الْأَخْدَامَ اِنْ لَقِينَ Dışpan ben bit-bit kezdesken kez bolsa, tavanımızda bekemdeşi. وَأَلْقَيْنَا سَك۪ينَةً عَلَيْنَا Bizdin jüregimizge, üstümüzge tınıştığında tüsürşü deydi. İzasi habine. Janağa düşmandar ayqaylap, şuuldatıp, dauldatıp bizge qaray özlerinin askerin küşin körsetkisi kelip köterilse, abayna biz jol bermeymiz deydi olarga özimizde talatuğa. Ve bis siyahi awwalu alayna. Olar bizge qarşı jardemdi tek qana ayqay şaqırıp qana qol jetkizgisi kelet deydi. Olar jardemdi айқайдан сұрайды дейді қараңыздар. Ал біз Алладан сұраймыз дейді. Міне осындай өлең жолдарын айтып, жігерлендіріп, міне бұл Алла Тағала адамның сезімдерін,
осындай бир қабілеттерін, ойларын, жан жүрек деген нәрселерді жаратқаннан кейін бұл нәрселердің де тура жолда болуын қалайды. Және бұл нәрсе адамның өміріне керек нәрсе. Жанаға сахабалардың: "Эй Амир, әлгі қасыңдағы нәрселерден бізге бір айтсаңшы" дегені. Осы өлең жолдарындағы нәрселер кешегі мысалы алаштықтарға қарайтын болсаңыз да, Ахмет Байтұрсынов ағамызды мысалы Алла рахмын алсын, сол кісі жаңа бақтыда қамалған кезінде де айтады ғой: "Тайпалған талай жорға, талай тұлпар тағдырдың кез болып тұр кермесіне" деп қамаған кездерінде. Солардан жаным тәнім ардақты емес, орынсыз күйзелейін мен несіне деген. Қараңыз, ақиқат қалай сөйлеп отыр. Өз тіліңде мағыналы, мақсатты сөздер. Осы тура жолдағы өлеңдер деп аталады. Адамды қайдағы бір нәрсеге қарай сүйрелейтін емес. Немесе кешегі Міржақыптар айтқандай мысалы: "Аллах жаққан кеудеде оты болса, су бүрккенге пенденің қайтып сөнер" дейді. "Шыбын жаным, шыбын жаны қалғанша тамшы қана шағбаздар білгенін жұмсап көрер" дейді. Немесе Абай атамыз айтқандай: "Бөтен сөзбен былғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бейшарасы" дейді. Айтушы мен тыңдаушы көбін адан, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы дейді. Құрай төр Құдай сөйлетті екен деп сөйлей беру деген нәрсе ол тура жол емес. Сондықтан Алла Тағала берген қабілеті қандай нәрселер болса, тек тура жолда болса болды. Осы нәрселерді түсіну керек та. Жаңағындай өлең жырларын айтып келе жатқан кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам айтады: "Мына түйелерді айдап бара жатқан мына айдауыл кім екен?" деп. Сонда адамдар айтады: "Бұл Амир ибн Әл-Акваху, я Аллахтың елшісі." Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам айтады: "Ғафараллаху ләка, Алла сені кешірсін, әй Амир. Рахимак Алла", бір риуаятында "Ярхамак Алла", Алла сені рахымына алсын, әй Амир дейді. Мына Алла рахымына алсын деген сөз тірі адамға да және де дүниеден озған адамға да айтыла береді. Мысалы, түшкірген кезде, біреу түшкірген кезде "Ярхамак Алла" деген сөз айтылып отады ғой. Алла рахымына бөлесін дегендей нәрсе. Сондай ақ дүниеден озған кезде де біздегі марқұм деген сөз содан алынған. Марқұм. Яғни үміт етіп сөйтіп айтамыз: "Алла рахымын алған кісі" деп. Ал енді арнайы осындай жорықта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам егер де бір сахабаны арнайы көздеп айтып қалса бұл сөзді, бұл ол кісі шейіт кетеді деген сөз екен. Сол кезде осы нәрсені түсініп білетін жаңағы сахабалар бір риуаятта Омар радиаллаху анху айтады екен: "Е Аллахтың елшісі, шейіттік уәжіп болды ғой. Кішкене қалдыра тұрмадыңыз ба арамызда? Әлі де мына сөздерінен ести тұрсақ болатын еді ғой" дейді. Көрдіңіз ба? Міне осындай өлең жаңағы сөздерін айтып келе жатқан кездері болатын. Кейін адамдар біраз уақыттан кейін Алла Тағаланы мақтағылар келіп, дәріптегілер келіп, "Аллаху акбар", "Субханалла", "Тәкбир" сөздері, Алла Тағаланы дәріптейтін сөздерді қатты дауыстап айтып кетеді түнде. Енді кәдімгідей қатты дауыстап, айқайлап айтып кетеді. Өстіп айтып келе жатқан кездерінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам, бұлар енді Аллаға сыйынып жатыр ғой. Алланы мақтап жатыр, Алланы зікір етіп жатыр. Алайда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам бұны да тура жолға қойғысы келеді. Жалпы мақсат дұрыс, бірақ жол дұрыс емес. Сөйтіп айтады: "Ей адамдар, өздеріңді аясаңдаршы. Сендер бүкіл нәрсені естушіге және өте жақынға сыйынып жатсыңдар ғой" дейді. Әдебін үйретеді. "Ол сендермен бірге естиді, көреді.
Осы жерде Ағраф сүресіндегі аяттар есімізге түседі. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Удуу раббакум тадарруган ва хуфиятан. Иннаху ла йухиббул муътадин. Эй адамдар, Раббыларыңнан дұға тілеп сиынған кездеріңде оған жалынып, кішірейіп, ва хуфиятан, ішіңнен өзің еститіндей осылай сыйын дейді. Басқаша істейтін болсаң, инна хула йухиббул муътадин, осыдан асырғандарды жақсы көрмеймін дейді. Алла Тағала әр нәрсенің орнын белгілеген, әр нәрсені өзінің жаңағы бейнесін белгілеп қойған. Одан асыратын болсаңдар жақсы көрмеймін дейді. Міне, осылай дәріп дейсің. Аллаху акбар деп дәріптеп атқан сияқты болам, бірақ ол дәріптеп емес, ол әдепсіздік. Аңыз ба? Өзіңнің жаңағы Алла Тағала үйреткен, мұсылманға салмақтылықты үйретеді. Өзін өзі ұстай алуды үйретеді. Дұғаның кезінде болсын, басқа кезде болсын да. Осы нәрселерді осылай істемейтін болсақ, Аталы келесі аятында айтады. وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا Аллахтың елісі осылай жердің бетіндегі әр нәрсені түзеп атқан кезде бүлдіріп жүрмеңдер. وَدْعُوهُ خَوْفًا وَطَمَعًا Одан қорқып, азабынан қорқып күнәларың үшін. Сондай-ақ рахымына үміт етіп жалбарыңдар. إِنَّ رَحْمَةَ اللَّهِ قَرِيبٌ مِنَ الْمُحْسِنِينَ Расымен де Алла Тағаланың рахымы мен айтқанда істейтін құлдарға жақын болады дейді Аталы. Жақсы істегендерге Алланың рахымы өте жақын дейді. Не осылайша пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сахабалармен бірге осы жорықта келе жатқан кездегі болып жатқан оқиғалар, сондай-ақ Сохба деген жерге қарай олар келіп түскен кезде екінді намазының уақыты кіреді. Сөйтіп олар екінді намазын оқиды сол жерде. Екінді намазынан кейін пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, өздеріңнің қастарыңда қандай азық болса, сол азықты ортаға әкеліңдер дейді. Тамақтанатын уақыт болады. Тамақтанатын уақыт болып, сахабалар өздерімен бірге алып шыққан азықтарын әкелсе, тек қана талқан болады. Қараңыздар. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сол талқанға жаңағы су алдырып, соны бұламық қылып, сөйтіп сомен тамақтанады. Нәзір байқалмайды өтіп кететін болсақ. Бірақ шындап келген кезде қараңыз, Алла жолына үлкен ана Хайбар деген оңай емес ашылуы. Ертең Алла жеткізсе оған да кірерміз. Сонда үлкен Алла жолында барып бара жатқан адамның азығын қараңыз не нәрсе. Талқан деп отыр. Мына Али Имран сүресінде әдемі бір аят бар. وَكَأَيِّن مِّن نَّبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ Қаншалаған пайғамбарлар өткен дейді. Бұрынғы заманда әр пайғамбардың қасында құдайшылдар бар еді дейді. Құдайшылдар деген сөзді қосады. رِبِّيُّونَ كَثِير Қаншалаған құдайшылдар бірге болған дейді. Пайғамбармен бірге дұшпандарға қарсы соғысқан. فَمَا وَخَنُوا لِمَا أَصَابَكُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ Нан қараңыздар, Алла жолында бастарына қандай қиыншылық түссе, соған осалдық танытпаған дейді бұлар. Бір, екінші, وَمَا دُعُفُوا әлсіздік танытпаған. Екі, үшіншісі, وَمَا اسْتَكَانُوا сынбаған. Мына үш қасиетті, осы үш қасиетті жаттап алайық. Алға жылжитын адамға керек қасиеттер бұл. Кер тартпа адамдарда бұл қасиет ешқашан жұмыс істемейді. Олар осалдық та танытпады, әлсіздік те танытпады, әрім сынбады да. Аллаху йухиббул ас-сабирин, Алла сабырларды жақсы көреді дейді. Мына жерде талқан, бұл не үшін айтылып отыр? Мысалы біздің біреуімізге бір жұмыс берілетін болса, ананы істеп тұрса десе, біз соны жаңағы таңертеңнен кешкейін отыруымыз мүмкін, сосын келіп мынаны неге істемедім дегенде, ана нәрсе жоқ болды, мына нәрсе жоқ болды деген еркектің қасиеті емес. Осы нәрседен біз арылу керекпіз. Міне. Анау жоқ қоп тұр, мынау жоқ қоп тұр, ол Хайбарды ашу үшін ет жеу керек қой дегендей.
Ол Хайбарды ең бірінші алдан түсіндірмекші нәрсесі, Хайбарды сен ашасың ба, Алла ашама. Егер сен ашам десең, сен оны ешқашан ашамайсың. Хайбарды кім уәде етті, сол ашады. Бірақ өмірді реальный қылғаннан кейін, сені реальный өткізеді сынақтан. Сен болу керексің сол жерде. Сен көріну керексің майданда. Сол үшін сен растығыңды дәлелдейсің Аллаға деген иманыңның, жәннатқа деген үмітіңнің де. Не сонда талқан ғана жеп отыр. Пайғамбардан бастап саллаллаһу алейхи вассалам. Қараңыздар қандай. Бұларға анау нәрсе жоқ, мынау нәрсе жоқ деген. Бұлар ешқашан проблема тудырмайтын адамдар. Не бар? Сомен қозғалатындар да. Сен Алла Тағаланың сені тірі қылуымен тірі болып жүрген адамсың. Не сондай бір сынақтар кеп қалса, үйде де бір мысалы, ана кісіні бір қонаққа шақырып жіберу керек дегенде де бізде де басталады. Ол үшін бізде үйде анау тұру керек, ана нәрсе де жоқ екен деген нәрсе. Үстіп біз талай сауап істерден кері шегініп жатқан біреулерміз біз. Біз Алла үшін істемейміз. Біз адамдар үшін істейміз. Қалай шақырам оны, үйімде анау жоқ деген нәрсе. Бұның бәрі әлсіздік, осалдық. Сыну деп атайды бұны. Бұл қасиеттер болмау керек. Алла Тағаланың өзіңізге жазған ризығын мақтан тұтыңыз. Қысылмаңыз адамдардан. Мен де мынандай ақ қой деп. Ол Алланың саған сүйген ризығы, егер шынымен еңбек етіп жатқан болсаңыз. Алланың саған жазған сондай абыройынан қашып не көрінеді? Мұнда да сол. Талқан жеп Хайбарда шығалып баратқан 1400 сахаба кетіп бара жатыр. Алласы риза олардан. Сөйтіп жанаға тамақтан жеп, сосын ауыздарын шайып, Пайғамбарымыз сүннетін үйретіп жатыр, тамақтан кейін ауыздарын шайып, сосын ақшам намазын оқиды. Сосын біраз уақыт өткеннен кейін құптан намазын оқиды. Сөйтіп ары қарай қозғалады. Сөйтіп жаңағы Хайбардың қасына келген кезде Пайғамбарымыз сасырам тоқтаңдар деп айтады. Сол жерде бір дұғасын жасайды. Аллахумма Робба самавати сабғи. Я Аллах тағалам, жеті қабат аспанның Раббысы. Жеті қабат өзінің ішінде көлен келіп тұрғандардың Раббысы. Жеті қабат жердің Раббысы. Және жеті қабат жер көтеріп тұрған нәрселердің Раббысы. Қараңыз қалай. Жинақы түрде Алла Тағаланы дәріптеуде хақына лайықтап жеткізгісі келеді. Рабба шайатын, шайтандардың Раббысы. Шайтандардың қожайыны. Алай қорқуды алып тастайды күллі адамдардың жүрегінен. Шайтандардың Раббысы. Әм шайтандар адастырып тыңғандардың Раббысы. Әйнә нәсәлүка хайра хазихил қария. Мына ауылға кеп қалдық Раббымыз. Мына ауылдың тек жақсылығын сұраймыз. Мына ауылдың хойра әхлиха, осындағы тұрғындарының жақсылығын сұраймыз. Осы жерде қандай жақсылық салып қойған болсаң, сол жақсылықты да сұраймыз. Уанағузу бика мин шарри хазихил қория. Сондай ақ мына ауылдың жамандығынан саған сыйынамыз, пана тілеп. Осы ауылдың тұрғындарының жамандығынан сыйынамыз, пана тілеп. Және де осы ауылда қандай бір жамандық болса, сол жамандықтан да саған сыйынамыз деп, ал енді бисмилла алға қозғалыңдар деп, осы жерден бүгінгі кезінемізді, оқиғамызды аяқтаймыз иншалла. Алла Тағала келесі жолға кездесуіміз нәсіп етсін.